19-шы ғасырдың соңы мен 20-шы ғасырдың басында жүрегі елім деп соққан азаматтардың барлығы дерлік алаш туының астына біріккен еді. Ұлан ғайыр қазақ даласының қай қиырында да алаштың мүддесі батыл қорғалып, қазақ халқының азаттығы үшін қару мен қаламды қатар қайрап салған қиян-кескі айқастар жүріп жатты. Иә, сол тұстағы арыстардың алдыңғы шебінде тұлғасы таудай Бақтыгерей Ахметұлы Құлмановтың да тұрғаны анық. Қазақтан шыққан алғашқы Ресей Думасы депутаттарының бірі, алаш қайраткері, алаш орда үкіметінің мүшесі Бақтыгерей Ахметұлының туған жылы нақты белгісіз. Әр деректе әр қилы келеді. Кей мәліметке сүйенсек, ол 1857 жылдың 22 желтоқсанында қазіргі Атырау облысы Құрманғазы ауданында Әбілқайыр ханның ұрпағы Құлман ақсақалдың ошағында дүниеге келген. Бұл деректе толық нақтыланбаған. Себебі кей тұста қайраткер 1858 жылы, енді бір жерде 1859 жылы дүниеге келді дейтін ақпараттар кездесіп отырады. Бір анығы, болмысынан бөлек туған Бақтыгерей тым ерте тағдыр тәлкегіне түсті. Ол бар болғаны 5 жасында анасынан жетім қалады. Осылайша нағашы ағасы Мақаш әкім Құлман ақсақалдың рұқсатымен Бақтыгерейді бауырына басады. Мақаш жиенін еркелетіп, жақсы жылы сөйлеп, болашақ бағдарламалар туралы айтып, үлкен правительдің үйі қонақсыз болмайды. Елдің белгілі адамдары келіп жатат, кетіп жатат. Солардың ортасына Бақтыгерейді ол ауыл бақшы деп атаған екен. Сол бақшы шақырып алып, ана кісілердің әңгімесін тыңдасын деп отырғызып қояды екен. Сөйтіп осындай жолмен басталған өмірі Бақтыгерейдің ауыл молдасына барады, мұсылманша тілін сындырады. Содан кейін ордада ашылған орыс мектебіне беріледі. Ол мектепті де өте жақсы бітіреді. Содан кейін Орынбор қаласындағы гимназияға барады. Ал Орынбор қаласындағы гимназия ол кезде оқу орындарының ішіндегі ең бір керемет дайындайтын жақсы өздерінің бағдарламалары бар оқу орны болып табылады. Ол мектепте математиканда, географияда, француз тілінде, басқа ғылым негіздерінде үйрететін мектеп еді. 1872-1881 жылдар аралығында Бақтыгерей Құлманов Орынбор қаласындағы ерлер гимназиясын оқып тәмамдайды. Ең қызығы, төре тұқымынан тараған текті өрен гимназияда білім алған алғашқы қазақтардың бірі болған. Оқу үлгерімі өте жақсы болып, гимназияны аяқтағанда күміс медальмен марапатталған. Гимназиядағы оқуын аяқтаған соң Бақтыгерей 1881 жылы Санкт-Петербург университетінің заң факультетіне түскен. Бұл факультетте 1883 жылдың желтоқсанына дейін бірінші курсты қатарынан 3 жыл оқиды. Үшінші жылы тағы қалуға университет басшылығы рұқсат бермегендіктен, ол 1884 жылдың қаңтарынан бастап университеттің шығыс тілдері факультетіне ауысады да 1889 жылы 9 наурызда диплом алып шығады. Араб, парсы, осман, татар тілдері және орыс сөздігінен өте жақсы баға алып, университет кеңесінің 1888 жылғы 17 қыркүйектегі ұйғарымымен кандидаттық ғылым дәрежесіне лайық деп бағаланады. Бұл жерде бір басты назарға алатын мәселе қазақ оқығандардың арасында тұңғыш академиялық кандидаттықты алған алғашқы қазақ зиялысы. Оны біреу білсе, біреу біле бермейді. Сонымен қатар Бақтыгерей Құлманұлы араб, парсы, осман, татар, орыс тілдерін білгендігін туралы қазір деректер шығып жатыр. Санкт-Петербург қаласындағы орталық мемлекеттік архивпен 2017 жылдың сәуір мамырында жұмыс істедім. Сол кезде жұмыс істеп отырғанда осы кісінің құжаттарын таптым. 72 құжат бас аяғы. Бұл кісінің оқу ағарту саласындағысы және оқу үлгеріміне қатысты студент кезіндегі жетістіктері, сонымен қатар студент бола жүріп қоғамдық саяси өмірге атсалысқандығы туралы жазылған.
әр құжатты жеке-жеке парақтап, танып, қарап отырғанда бір айрықша құжатқа тап болдым. Бұл 877-ші құжат Қазақтың алғашқы ғылым кандидаттығы екенін дәлелдейтін дипломы. Бұл дипломды 1889 жылы алған. Бұл дипломында Бақтыгерей Құлманұлы шығыстану мамандығы бойынша кандидаттық диссертация қорғаған алғашқы қазақ екенін байқауға болады. Өйткені бұған дейін қазақ тарихында, қазақ ғылымының тарихында шығыстану саласы бойынша, жалпы басқа да қоғамдық ғылымдар бойынша кандидаттық диссертация қорған қазақ болмаған. Бұл кісі тыңға түрен салған азамат, сондықтан алғашқы ғылым кандидаты ретінде тарихта аты жазылып қалған. Бірақ біз бұл кісін әлі күнге дейін білмедік, көрмедік, құжаттары табылды. Енді қызығы диссертациялық еңбегі сол кездегі шығыс халықтары мен Қытайдың қазіргі хал-ахуалы тақырыбында арналған екен. Жалпы диссертациялық еңбегі 23 беттен тұрады. Бұл құжаттардың барлығы қазір біздің қолымызда. Болашақта ғылыми айналымға түсуі керек. Алайда Бақтыгерей Ахметұлының студенттік шағында оның санасына төңкеріс әкелген бір ерекше оқиға орын алған. Ол жерлестер ұйымы. Бұл қазақ жастары бірігіп құрған алғашқы ұйым болатын. Сол Санкт-Петербургтағы университеттің бір ерекшелігі, жаңа Бақтыгерей келген кезде Бақтыгерейден тағы басқа студенттерден ешқандай саяси жұмыстарға араласпаймыз. Ешкімменен қосылмаймыз. Студенттік ұйымдарға бірікпейміз деп қолынан қолхат алып алады екен. Сондай қолхатты біздің басты кейіпкеріміз Бақтыгерейге жазады. Бірақ анау бұрқыраған, бұрқанған саяси өмір бұл қағазға байланып қала алмайды. Сонымен түрлі студенттік ұйымдарға араласады. Бір кейбірде құжаттарда Бақтыгерейдің арада бір жарты жыл оқымай қалған кездерін еске алынады. Оның себебін түсіндірген кезде сол студенттік түрлі толқуларға қатысуына байланысты университеттен шығарылып, бірақ сол университеттегі үлкен белгілі ғалымдардың ұсынысы менен қайтадан оқуға қабылданғансы. Сонымен сол Санкт-Петербургта оқуды өте жақсы бітіреді. Бақтыгерей Құлманұлы, Барлыбек Сырттанұлы, Айдархан Тұрлыбайұлы, Бақытжан Қаратайұлы сынды азаматтар қатарлып бірге оқыған. Сол Петербургта оқып жүріп, бұлар жерлестер деген ұйым құрған, землячество деп аталған. Ол ұйым әлі күнге дейін сақталған, қазіргі уақытта бірлік деп, мына қазақ даласынан, осы қазақ мемлекетінен оқып жатқан жастардың басы қосылып тұратын ұйым. Бұл ұйымның ең алғашқы құрылтайшылары болған, құрып сол кездегі Петербургта басқа да оқу орындарында оқып жатқан қазақ жастарының бір-біріне рухани, материалдық тұрғыдан қамқор болған, жол көрсеткен, бірін-бірі қорғап жүрген, мына әлеуметтік идеялық тұрғыдан бір-бірімен пікірлес, ниеттес азаматтар болған. Бұлар сол Петербургта жүргенде орыстың ағартушы демократтарымен, революционерлермен қоян-қолтық араласқан. Орыстардың алдыңғы қатарлы интеллигент саяси элитасымен бірге тығыз қарым-қатынаста жүріп, бұлар буржуазиялық идеяларды және демонстрациялық көзқарастарға өздерінің пікірлерін батыл білдірген болатын. Сол жылдары Петербурга оқуға түскен аз қазақтың басын қосқан бұл қозғалыс астыртын жұмыс жасады. Алғашында қазақ студенттерінің бір-біріне қолғабыс көрсету үшін құрылған ұйым кейін келе алаш азаматтарының саяси сауатын ашатын күшке айналған. Бақтыгерей Құлманов жоғарғы оқу орнын бітірген соң, еліне келіп 1889 жылдан бастап, Астрахань губернаторының қарамағындағы Қамыс Самар қисымының әкімі қызметіне орналасады. Бұл оның саяси мансабының бастауы. Отар кезде қазақ халқының ауыр халін көтерген осы Бақтыгерей Құлманұлы ұлт азаттығы жолында күресін тоқтатқан емес. Мысалға ол қазақтың шұрайлы жерлерінен айырылуын осы саяси демократиялық тұрғыдан көтеріп, осы Бөкей ордасының қазақ тарапынан арнайы делегациямен Санкт-Петербургқа барып, сол кездегі қазақтың даласын басқару жүйесіне қатысты осы жер мәселесін бірінші және екінші думада көтеріп, осы қазақтың мүддесін осы үлкен мінберден көтерген, халықтың атынан көтерген үлкен саяси тұлға. Бар болғаны 30 жасында Бақтыгерейдің Бөкей ордасының ең үлкен қисымына әкім болуы оның саяси қайраткерлік қырының ерте қалыптасқанын көрсетеді.
14 жыл 7 ай әкімдік мансабында ол өз қисымына бірнеше мектеп салдырып, ағарту ісіне баса назар аударған. Оның тұсында емдеу бөлімшелері де ашыла бастаған. Кей директорге сүйенсек, әуелде Бақтыгерей Қамыс Самар қисымына бар болғаны 3 жылға жіберілген. Алайда ел басқару ісіндегі шеберлігіне орай, сол орнында 14 жылдан артық уақыт тапжылмай қызмет еткен. Елге келгеннен кейін бұл елде сол бірден басшылық жұмыстарға араласады. Айтып отырмыз, нағашы ағасы, нағашы атасы үлкен. Ол кісі өте беделді адам болған. Сол заманның өзінде ол кісінің дүниеге деген көзқарасы түгел қалыптасып, еліме, халқыма пайдамды тигізсем, сол халқымның жолында жаным құрбан дейтін үлкен азаматтардың бірі болып қалыптасады. Соныменен ол ордаға келіп, сол Бөкей хандығында үлкен жұмыстарға араласады. Хаким болады. Хаким сол арада правитель деген сөз. Сонда Мақаш та правитель болады, Бақтыгерей де правитель болады. Олардың барлығы сол заманның ең беделді, ең оқыған адамдар еді. Қамыс Самар қисымын басқарған жылдарда Бақтыгерей Құлманов ұлтжандылығымен, іскерлігімен әрі новаторлығымен көзге түскен. Әуелі есесі кеткен қазақтың жоғын түгендескен. Орыс қазақтарын су жағасынан көшіріп, жайлы қоныстарға қазақтарды қайта орналастырған. Екінші кезекте Бақтыгерей Қамыс Самар қазақтарының хал-ахуалын көтеруге жіті мән берген. Ол үшін малмен аздаған егіске қарап отырған елді балықшылық кәсіпке үйретеді. Бақтыгерей аз ғана уақыт ішінде елдегі 270 балықшының санын 1000-ға дейін жеткізеді. Үшіншіден, Бақтыгерей өңірдегі тұз өндіру өнеркәсібін жандандырады. Бұл кәсіпорынға 4000 қазақ жұмысқа тұрады. Осының арқасында жағдайы түзілген, қазақ мал алып, қисымдағы мал саны күрт өскен. Сол себепті тіпті жайылым жерлері жетіспей отырған. Бақтыгерей туған өлкесі Астраханға, қазіргі Батыс Қазақстан облысында қызмет атқарған болатын. Ол жерде түрлі генерал-губернаторлықтың кеңсесінде қызметтерді атқарған. 1905 жылға дейін тілмаштық қызметтен кеңсе меңгерушісі қызметіне дейінгі барлық қызметтердің сатысынан өткен. 1905 жылы қалай алаш қозғалысы өмірге келді, сол идеяның басында жүрген. Әлихан Бөкейханұлы, Ахмет Байтұрсынұлы, Міржақып Дулатұлы сияқты алаш арыстарымен бірге Оралдағы идеяның қанаттасы, сол жақтағы идея таратушы, насихаттаушы үлкен тұлға болған. Бақтыгерей Құлмановтың ел ішіндегі абыройы зор болған. Оның дәлелі 1901 жылы Бөкей ордасының құрылғанына 100 жыл толуына байланысты Бөкей қазақтарының депутациясын Ресей патшасының қабылдауына бастап баруы және осы қабылдауда депутация атынан арнау сөз сөйлеуі. Осы абыройы мен ерен еңбегінің арқасында ол 1903 жылдың 22 шілдесінен 1906 жылдың 42-гіне дейін Бөкей ордасының уақытша кеңесінің кеңесшісі қызметін атқарады. Бұл қызметтен өз еркімен отставкаға кетеді. Батыс Қазақстан қазіргі Орал Ақтөбе аймағы атаман Дутовтың, Анненковтың ақтардың билігіне қарай өтті. Ең бірінші совет үкіметі сол өңірде орнады келіп. Өйткені ақ пен қызыл арпалысып жатқан кезде қазақта атты әскер болмады, қару жарақтың аздығы және соғысқа дайын еместігіміздің салдарынан бірден үкімет, қызыл үкімет орнап, кеңестік билік дамыған. Сол кезде советтік үкімет орнағандықтан Бақтыгерей Құлманұлы совет үкіметтің езгісіне жаншылған азаматтардың құқығын қорғауға атсалысып, үкіметке жазып, қайта-қайта мына телеграф арқылы байланыс орнатып отырды. Бірақ өкініштісінде бұл ешқандай нәтиже бермеді, өйткені қанмен, қан төгіспен келген қызыл үкімет дегеніне жеткізбей қоймады. Бақтыгерей Құлманов осы жылы Астрахань губерниясының қазақтары атынан Ресей империясының мемлекеттік думасына депутат болып сайланады. Араға бір жыл салып сайлау нәтижесі бойынша думаға екінші мәрте қабылданады. Бұл Бақтыгерей Ахметұлы Құлмановтың ел арасындағы абыройының асқақ болғанын тағы бір мәрте бекіте түседі. Бақтыгерей Құлмановтың қоғамдық саяси қызметі тек Бөкей ордасымен шектелмейді.
ол ел ісіне жалпы ұлттық деңгейде белсене араласқан тұлға. Мысалы, патша үкіметі құлағаннан кейін 1917 жылы 24 наурызда Минскіден Әлихан Бөкейханов бастаған бір топ ұлт зиялысы жер-жерге жеделхат жолдайды. Осы қатарда Астрахан губерниясындағы Шәңгірей Бөкеев пен Бақтыгерей Құлмановқа да арнайы хат жіберіледі. Осыдан кейін 1917 жылы 21-26 шілде аралығында Орынборда өткен жалпы қазақ съезінің бүкіл ресейлік құрылтай жиналысына бөкейліктердің атынан Бақтыгерей Құлманов, Уәлитхан Танашев пен Батырхайыр Ниязовтар депутаттыққа ұсынылады. Алашорда 18 жылдың қаңтар айында Орынбордан қазіргі Семей қаласы, ол кезде мынау Ертістің сол жағасындағы Алаш қаласының көшіп барып орналасқан кезде, ол кезде Орынбор большевиктердің қолына өттіреді 18 жылдың қаңтар айында. Сол кезде сол Жымпитыда, қазіргі Орал облысында осы Алашорда үкіметінің батыс бөлімін құруға белсенді атсалысқан. Жымпитыда съез өткізуге сол үкіметті құруға қатысқандардың бірі тағы да Бақтыгерей Құлманұлы. Ол ойыл үкіметінің төрағасы болып, кім Жанша Досмұхамедұлы мен Халел Досмұхамедұлы араласты. Ал сол үкіметтің құрамында Бақтыгер Құлманұлы да мүше болып жүрді. Кейін бұл тарихтан белгілі, сол 18 жылдың 42 айында Уфа қаласында Әлихан Бөкейхан сол ойыл үкіметінің мүшелерін жинап алып, сол жерде Алашорда үкіметінің мәжілісін өткізіп, ойыл үкіметін таратып, оның орнына Алашорданың батыс бөлігін құрып, соған басшы болғандардың бірі, мысалы Жанша мен Халел Досмұхамедұлымен қатар сол үкіметтің мүшесі ретінде Бақтыгерей Құлманұлы да белсенді көзге көрінген. Бақтыгерей Құлманов 1917 жылы 5-13 желтоқсан аралығында өткен жалпы қазақ съезіне арнайы шақырылып, съезд президиумының төрағасы болады. Съезде Алашорда үкіметінің мүшелігіне сайланады. Қазақ ішіне беделді қайраткерлігінің белгісі. Бақтыгерейдің Алашорда үкіметінің төрағасы лауазымына Әлихан Бөкейханов және Айдархан Тұрлыбаевтармен бірге сайлауға түскені. Тура 102 жыл бұрын мына Алаш автономия, ұлттық жерлі автономиясын құрғаннан кейін оның жоғарғы атқарушы мемлекеттік билігі Алашорда үкіметін жасақтағаннан кейін оның төрағасын сайлау кезінде сол Әлиханмен бірге дауысқа түскен Алашорда төрағасы лауазымына Әлиханмен және Айдархан Тұрлыбайұлымен бірге үшінші адам болып дауысқа түскен қайраткердің бірден бірі. Алаш қайраткерлері, оның ішінде Әлихан Бөкейхан сол Алаш автономиясының төрағасын, Алашорда үкіметінің төрағасын сайлағанда сол нағыз демократиялық негізде сайлансын деген бастамамен сол сайлау өткізді. Сол сайлауда өзіне қарсы түскен қайраткердің бірі Бақтыгерей Құлманұлы. Негізі Бақтыгерей Құлманұлының дауысқа түсуінің бірден бір несі, бір сыры, Бақтыгерей Құлманұлы ол айтқанда Әлиханға ұлт көсеміне, Алаш көсеміне тұлғасы тең аты танылған қайраткерлердің бірі болатын. Жаңа өзің айтқандай, Ресей империясының екінші мемлекеттік думасына депутат болып сайланған. Одан кейін сол 17 жылдың сәуір айынан бері қарай 90-ға дейінгі аралықта болып өткен жалпы қазақ құрылтайларының съезіне белсенді атсалысқан тұлғалардың бірі осы Бақтыгерей Құлманұлы. Енді ол сайлаудың қандай нәтижемен аяқталған тарихтан білеміз. Иә, басым көпшілік дауыспен Әлихан Бөкейханов шындары халық мойындаған ұлт көсемі Алашорданың төрағасы болып сайланды. Бірақ сол Алашорданың көсемі етіп сайлаған жалпы қазақ съезінде Бақтыгерей Құлманұлын Абай Тұрағұлымен бірге Сырдария қазақтарының съезіне сол Алаш автономиясын, Алашорда үкіметінің өкілі ретінде жіберген үш қайраткердің бірі осы тағы да Бақтыгерей Құлманұлы болды. Біріншіден сол кездегі қазақ халқының әлі де болса да қандық дәстүрден ажырамағандығын байқаймыз. Өйткені осы Алашорда үкіметінің басшысын сол сайлаған кезде екі бірдей төре тұқымының осы сайлауға түсуі де соның бір айқын дәлелі. Әлихан Бөкейхан да бұл төре тұқымы, және Бақтыгерей Құлманұлы да бұл төре тұқымына болғаннан кейін бұл жалпы сол кезде қазақ халқы әлі де болса да осы жалпы бұрынғы қазақ хандығының бұрынғы ажырай қоймағандығын білдірсе керек. Ал екіншісі, бұл қанша жерден отарлау саясаты жүріп жатса да, қанша жерден де осындай үлкен ықпалды басу
жаңсу жүріп жатса да соған қарамастан барлық өңірлерден облыстардан губернатордан қазақтар шақыра отырып осында демократиялы түрде сайлау өткізу бұл сол кездегі сол кезеңдегі басқа қанаттас құрылып жатқан үкіметтерде мындай қалыптасқан жоқ. Үшіншіден жалпы бұл бұндай сайлаудың өту барлық халықаралық нормативтік негіздерге заңдылықтарға сақталып өткізілді десек еш қателеспейміз. Сол кездің өзінде осыдан 100 жыл бұрын қазақтың дала демократиясының әлі де болса да біздің елімізде сақталғандығын осы құрылтай көрсетіп берді. Бұл сайлау Ахмет Сұлтанның ұлы Бақтыгерейдің ел алдындағы бағасын айшықтай, саяси салмағын әйгілеп көрсетеді. Ғұмыры тұтас жұмбаққа толы қайраткердің өмірі осы сайлаудан соң 2 жыл уақыт өткенде түйінделген. Бұл кісі сол кезде ауруға шалдығады, қазақ даласындағы медицинаның дамымағанда дәрігерлердің жоқтығы және сол ауруға дертке қарсы тұратын шипа болатын дәрілер табылмағандықтан бұл кісінің дерті күннен күнге ұлғайып халі нашарлай түседі. Семейден 1919 жылы еліне қарай қайтпақшы болады. Еліне қайтар кезде Абайдың ұлы алаш қозғалысының мүшесі болған Тұрағұл Абайұлы мен Міржақып Дулатұлы бұл кісіні жолға шығарып салған. Естелікте Тұрағұл былай деп жазады: «Жан бауырым Бақтыгерей аман бол» дейді. «Сен шәкәріммен қатарлас біздің ағамыз едің, арамызда жүрген жақсы күндер естелік болсын» деп суретін жазып берген екен. Ресми деректерде осы съезден кейін ол еліне қайтып, артынан сүзек ауруынан 1919 жылы жаңа қалада қайтыс болады деп көрсетілген. Алайда қайраткердің шетел асып кеткені туралы болжамдарда кездеседі. Мінекі сондай заман өтіп, қазақ елі Құдай оңдап тәуелсіз ел болды. Тәуелсіз ел болған кезде біз өзіміздің ұмытылғанымызды, ұтылғанымызды есімізге алып, рухани жаңғыра бастадық. Мінекі сөйтіп, осы өміріміздің алаш дәуірі туралы көптеген қайраткерлерді бүгін біз зерттеп жатырмыз, олардың еңбектерін зерттеп жатырмыз, бүгінгі өмірімізге рухани ортамызға әкеліп жатырмыз. Сондай азаматтың бірі мінекі осы Құлманов Бақтыгерей Ахметұлы. Бұл азаматтың қазір аты аталып еңбектері зерттеліп жатыр. Мысалы Атырау қаласында бұл кісінің атында көше бар, жазылған еңбектер бар. Сол еңбектер әлі де тереңдетіп зерттеле береді деген ойдамыз. Халқы үшін еңбек еткен ұлылардың аты еш уақытта ұмытылмау керек. Бұл қазіргі ат үстінде жүрген азаматтар үшін де керек. Бұлар мысалы қазіргі ат үстінде жүрген азаматтар елі үшін қызмет жасаған адамның аты еш уақытта ұмытылмайтындығына кәміл сену керек. Сонда халықпенен оқыған азаматтардың, қайраткерлердің арасы жақындай түседі. Бұлардың бар арман миссиясы қазақ елін дербес мемлекетке айналдыру болды. Сондықтан бұлар алаш деген сөзді алып, бір тудың астына жиылды. Егер бүгінде алаштың орталық қаласы Семей қаласы бұрынғы алаш деп білетін болсақ, одан кейінгі оның идеясы дамыған Қарқаралы, Жымпиты, Орал болатын болса, бұл тарихи қалалардың жерінде Бақтыгерей Құлманұлының ізі қалған. Сондықтан Бақтыгерей Құлманұлы артына өшпес із қалдырған қазақ тарихындағы айрықша есімді тұлға, өзінің есімін алтын әріптермен жазып кеткен азамат. Бұл кісіні таныту, насихаттау, зерттеу, зерделеу бүгіннің ісі. Оны біз ешқандай ұялмай, қымсынбай қазақ тарихындағы ұлы тұлғалар қатарында тантуға және мына мемлекеттік рухани жаңғыру бағдарламасы аясында насихаттауымызға, ұлы даланың ұлы есімі деп тұғырына қондыруға тиіспіз. Бақтыгерей Құлманұлының қоғамдық саяси қызметі, артына қалған шығармашылығы және қайраткерлік ісі қашанда кейінгі жастарға өнеге тағылым болуы керек. Бақтыгерей Құлманов 20-шы ғасыр басындағы қазақ саяси элитасының ең ірі қайраткерлерінің бірі болды. Ол өзінің білімі мен тәжірибесін қазақ халқының азаттық аңсарын ақиқатқа айналдыруға сарп етті. Оның адами саяси тұлғасы әлі де құмнан табылған алтындай жарқырап көрінеріне, жаңа заман азаматтарының санасында қайта жаңғыратынына
күмән жоқ.